9-10 қаңтар күні Шымкенттегі Жұмат Шайнин атындағы драма театрда жаңа спектакль сахналанбақ. Мұхтар Шахановтың Танакөз поэтикалық драмасын көруге мүмкіндік. Шынайы махаббатты достық айырбастау мүмкін бе? Ауылдың айдай сұлу ару үшін екі достың арасына сызат түсті. Бірақ сезімді бірінші қатарға қояма, әлде достық жеңе мекен? Осындай сұрақтарға жауап беретін қойылымның дайындығын әріптесіміз бақылап қайтқан болатын. Кез келгеннің қолы жетпес, кез келгеннің жолы жетпес. Айналайын ұлы достық, айналайын атыңнан, құлатпашы бізді мәңгі, осы бейік сатыңнан. Бұл Мұхтар Шахановтың поэтикалық драмасынан үзінді. Адалдық, сивастық, махаббат ұғымын құзға құлатпай, бейікке самғатып тұрған құдіретті күш екенін паш ететін драма. Кейіпкерлердің арасында шынайы достық, бүгінгі қоғамда шөлдеп тұрған рухани қажеттілікке дос ұғымы арқылы жауап береді. Есім шығып, ай барлы, ал Танагөз, Комсомолдың хатшысы болып сайланды. Хатшы болып сайланған соң бұрын өзі тірі қыз бар билікті қолға алды, сол болып алды піріміз. Ол сізден ең шөпшілерде, сізден кейін қырманда, оның тіпті араласпас жұмысы жоқ болмаңда. Танагөз поэтикалық драмасында болмысы биік Мұраттың өз басының бағынан адал достықты жоғары қойған тағдыры баяндалады. Адамды биік ететінде осындай адамгершілік, адалдық сынды асыл қасиеттер емес пе? Қойылымда ізгілік қасиетін ту еткен үш достың бақытқа жету жолында кешкен содырлы да соқпақты жолдар көрсетілмек. Бұл поэма. Бұдан сахнаның жүрек қабілетін оятып оған түсірген өзім. Бұл 93 жылы басталған болатын. Содан бері ол кезде Ақмоланың Қалибек Қуанышбаев театрының сахнасында премьерасы болды. Халық керемет жақсы қабылдады. Осыдан 10 жыл бұрын Жамбыл театрының сахнасында қойылды. Ол жерде жақсы қабылдады. Жастар да, үлкендер де. Енді міне қазіргі сәтте әрине туған жері Шымкент, туған жері Қасқасу. Сол жердің үні осы сахнада естілсе, және біз таза адалдық, достық, махаббат деген сезімдерді жоққа шығарып кетіп қалатынбыз ғой қазіргі уақытта. Көбінесе қатыгездік бар, көбінесе жауыздық бар, қаншама трагедия болып отыр. Соның барлығына бір нұр себетіндей, бір көңіліне септігін тигізетіндей осы бір шығарманы сахнадан жырласақ деген ойдамын. Өз басыңның бағынан жоғары қойған достық сенің қандай биік екеніңді көрсетеді. Қойылымнан кез келгеннің қолы жетпес адал достықтың болғанын түсінесіз. Сондықтан да Мұхтар Шаханов аласармас достықты әлемге айту үшін ақын болғандай күй кештік. Театрдың актерлары әсіресе жастарға бұл үлкен бір мектеп қой деп ойлаймын. Өйткені поэзияны меңгеріп, поэзияның тілінде драмалық жанрды сөйлеу өте қиындау. Бірақ соған қарамасты, мұна жас актерлар өздерінің жан дүниесіменен. Және мұнда мен қазіргі формада, мұнау камерный спектакль ретінде музыкалық форматта жасап адамыз. Актерлар өздері ән айтады, өздері сол жерде бүкіл мұна болып атқан оқиға қатысады. Жайғаны отырған жоқ бәрлігі. Сол оқиғаның көркімдейді, өзінің үнімен, дауысымен. Бұдан атқан артық дүние болмайды ғой деп ойлаймын актерлар үшін. Актер қазіргі заманда ол әнді айту керек, биінде билеу керек. Ол деген бүкіл сегіз қырлы бір сырлы талпынып, сол бір шығарманың жан дүниесін тереңірек ашуға көмектеседі ғой деп ойлаймын. Кейде достық пен махаббат алдында таңдау тұруы мүмкін. Бала кезден бірге өскен кейіпкерлерімізде осы таңдауды жасауға мәжбүр болады. Егер осы тақырып аясындағы жағдайды біліп, рухани байлыққа кенелгіңіз келсе, онда сізді Жұмат Шанин драма театры 9-10 қаңтар күндері асыға күтеді. Бағланбай Көбекқызы, Ақжол Рахманқұл, Айғақ қоғамдық телеарнасы.